Яғни адамда ақ пен қараның арпалысы болады екі нәрседен. Мына қара ғой жынмен пайдалас болады. Қара сегізбен байланысты. Қара түстің ішінде сегіз түрлі түр болады. Енді мына кімде рахымда сол қаралығы көбейіп кеткен. Енді оның себебі неден болып тұр? Оның әйелінде тұр. Әйелі оған ақ қуат бере алмаған. Оның рахымды емес, оның бірінші әуелі рахымның баста шешесін емдеу керек еді. Таза осы тақуалық бойынан жинатып тұру керек еді. Енді шешесі өмірден өтіп кетті ме, қазіргі рахымның әйелін емдеп, оған ақ қуат бергізу керек еді. Байланыс қой соны. Сөйтіп ол ақ қуатына теңелген кезде, ол рахым өзін өзі жазылып кетеді. Опынға жазылып кетеді еді. Бәрі айналып кен сол психологиядан тарайды ғой. Енді осы, мына қазір шизофрения дейді. Соны біз қазір мен 10 жыл болды айтып көрем. Шизофрения деген ол ауру емес. Ауру емес. Ол адамның дерттенуі. Ол рухани сырқат ол. Сырқат дейді оны. Оны жазылады. Осын дәлдедік десек, бірде бір қазақтың бірде бір ар намысы еркегі де әйелі де табылмады да мінекей. Халқы. Ең болмаса соны қалай емдедің де жазылады екен. Соны біз зерттеп көрейік. Рас па екен бұның деген бірде бір сұрау қойылған жоқ. Мен соны қағазға жазып алып тұрып, анау Дулат Исабек, Мұхтар Шаханов алдарына барып көрсеттім. Бізде қазақта осындай құндылық бар ағайындар. Соны қазір айқайлап айтатын уақыт болды. Бұл қуану керек. Біз шизофрения деген мына Астанада отырған жатқан аурулардың 20%-ын қазір бір бас бар аяғы өте көп ондайлар. Бір жылдың ішінде шығарып жіберуге болады да тазарып қояды. Бірақ енді соны қабылдағысы келмейді. Ол қалай сонда? Міне, сонда енді бұл қоғамды қалай түзетуге болады деп ойлайды сонда. Біздің елбасымыз енді осындай қазақта осындай қаншама байлығы бар екен. Соны тығылып жатқан, соны өсірмей отырғанын осы өзіміздің ел биліктің саясаты екенін неге білмейміз? Міне, өсірмей отыр мінекей. Ал сонда мен осы не үшін айтып жүрмін? Ертең мен де кетемін. Бәріміз пендеміз. Ал сонда мен өлерде осыны алып кетуім керек өмірім? Мен үйреткім келеді. Мына шәкірттерді тәрбиелегім керек. Осындай осы Астанадан бір мына осындай мектеп ашып, соған сол ерке қамшытайтын мінекей қаражатты бөліп, яғни шамалда болса әйтеуір бір мына еркектерге өйткені біреуінің кредиті бар. Біреуінің кредиті бар, біреуінің несі бар. Бірақ ол қамшытсаң соны меңгерісі келеді. Ең болса соған бір пенсия бірдеме тағайындауға болады ғой. Сөйтіп осыны меңгеріп, анау тұрған жындыханадағы еркектердің бәрін тазартуға болады ғой. Біздің қасына қаншама бұлақтар бар, басынан шығып кетіп жатыр. Соларға бар бір өткізіп алса, ана рахым есін жинайды да. Әлмерек атаның басында үш бұлақ тұр. Қаншама жерлерде біздің бұлақтар тұр. Солардың басында үлкен курорт деп саяжай салынуға болады да. Онда не? Дінменен мінекей бәрі орнатын болса, әлемнен келіп жазылар еді да. Ескеріп, дінмен ескеріп. Дінмен болу керек. Бәрі шариғатпен керек. Онда да масхабтың тақуалығы жарамайды. Масхабтікі жарамайды. Қазаққа қазір енді масхаб тақуалық құсын оған сор бола бастады мінекей. Қазір жалаң бас жүріп намаз оқу, жалаң аяқ жүріп намаз оқу осы қазаққа қасірет болып жатыр мына діншілерге. Әсіресе қазір солардың жүректеріне соқтық еніп жатыр. Бұл масхаб енді өзінің жұмысын кезінде осыдан 5-6 жыл бұрын атқарып болды. Ұят дегенді енді түсіндіріп болды. Енді әрі қарай өспей қалды да мінекей. Енді қазір ол масхаб та Нақшбан дейді, Матрубиді қазақтың дәстүріне ол сәйкес өзіне келмей жатыр. Жетпей жатыр. Әлі жоқ былай айтқан кезде. Қазір қазақтың мынау ясауи сопылық ілімінің дәріптелетін, соның қуатын көрсететін уақыт келді. Біз қазір сонымен айналысып жатырмыз ғой. Енді осыған енді ал жарайды, ел билік түсінбесін. Ел билікке керек жоқ, мақұл. Осы дүниемен жүре берсін. Оны қозғанмақ оған. Енді мынау философ, ақын жансыларға оларға да керек жоқ. Өйткені олар Аллатаға оларға беріп қойған жеңілдікті сонымен кетсін. Бірақ ұлт жандымын деген, ар намысын деген, дәулетті осындай өз ізденіп жүрген азаматтардың дейтін қалам. Міне, солар неге ойланбайды? Мен әр жерге мешіт салып бергенше, онан да біз сауықтыру орталықтарын неге салмаймыз? Ана жерге де мешіт салып мақтанады, мына жерге де мешіт салып мақтанады, сол мешіттерге жындар толтырып болды. Онан да біз сол жындарды тазартатын сауықтыру орындарын салуға болады ғой. Сол жәрдемнің өзі жетерлік. Модаға айналып кетті ғой мешіт салу. Модаға. Айтқанда. Мен тіптен мына қазір жазып жатқан кітаптарды шығару туралы ойланбаймын да. Өйткені оны шығара алмаймын, көрдім, оны оқитын адам да аз. Құрашен сен мынаны оқышып әр жерде қалады да. Оның уақыт келген жоқ, 5-6 жыл керек. Ең болмаса біз енді мысалы саған бір күн берсе осындай бар ғой өзің сияқты ізденіп жүрген операторлар бар шығар.
кино түсіргендер, кино түсірге қаншама шығын қығанша, біз неге ата жолын неге түсірмейміз осыны? Неге біз осыны қалыққан жоқ? Қарасай, әрбір ненің пайдасы беру керек та. Қазір осы, сенің осы мына YouTube-ке шығып отқан жерлеріңден талай мыңдаған адамдардың өзін тануға себеп болды. Бұл әңгімелер мен онсында жазып қойғанмын, айтпасам. Себеп болып жатыр. Бірі түсі түзеліп жатыр, ісі түзеліп жатыр, рахметін айтып жатыр. А енді осыны көгілдір екен кеңірек тарататын болсақ, мейлі олар тақуалықты меңгермей ақ қойсын. Ол ешқандай бір қасиеттің оны. Бірақ өзінің отбасын, өзінің үйшін, өзінің тағдырын дұрыстауға мүмкіндік болар еді ғой. Біз неге соны халыққа кең таратуға мүмкіндігіміз жоқ мінекей. Мүмкіндікті неге соны, оны біз тағы ел биліктен сұраудың қажет жоқ. Мүмкіндікті өзіміз жасауымыз керек. Мүмкіндік жасау үшін жандары болу керек. Көбін жаны әлсіз, кейбіреу үшін жан жоғалтып алған. Сіз айтқандай. Е, жан жоқ. Жан деген ақ қуат. Осыны қазір мешіттерде ол айтылмайды. Жан бөлек, жын бөлек оны әр адам. Шайтан деген әрбір қанда тұрған оны санауға болады. Шайтан деген ол діл шайтаннан пайда болады. Ал керек болса. Сол ділден барып жан пайда болады. Біз осының бәрін қазір енді бізде осы философияның әлемге үлгі болатын, әлемге мақтанатын философияда бізде тұр, психолог бізде тұр, бүкіл емшіліктің кілті қазақта тұр, әлемді рухани дағдарыстан шығаратын кілт қазақта тұр мінекей. Ал қазақ түзелмей, әлем түзелмейді, көршіпті өзбек қырғызында түзелмейді. Бірінші бар дейінің тік қазығы да, бұлағы да осы қазақта тұр. Я қазақ қырып жоғалады, мына қырықтан ертең біз қай қасірет көтереміз, амал жоқ түзелеміз, сосын барып есіміз жинаймыз. А болмаса қазір біз өзіміз осын таратып, түзеліп, біз әлемді түзеп, бүкіл дағдарысты да мына орыс мемлекетінде Қытайға дейін, ертең 1-2 жылдан кейін Қытай қазақтың алдында тағзым болатын болады. Қытай қазаққа шомылып Қытайдан қорқатын болады. Біз миллиардтан Қытайдан емес, олар миллиондаған ғана қазақтан қорқатын болады. Себебі ол қажет етсе де, етпесе де, халық бұған келсе де, келмесе де, Құдай келтіреді, үкім түсті мінекей. Азап та басталды, ажал да басталды. Ертең мына осы сәуір айына қарай суықтық кіреді, әркімнің ішіне кіре бастады. Ал кім құнында құтқарады? Ана психологтар ма құтқаратын? Олар өз бастарын ертең қорғабасын енді. Міне осыған кеп біз тірелдік ағайындар. Бұны қазір күліп айтатын немесе оны қазақша сөйлеп отырсақ та бір-бірімізді түсінбейміз. Мұны қазір айқайлап айтатын уақыт келді. Бұл егер де шынымен түкке де сенгілерің келмесе, барыңдар ауылдың маңында зираттар бар. Қараңдаршы, оқыңдаршы, бәрінде білім бар ғой. Қарап отсаң, бәрі елуге келмеген қыз, әйелдер мен еркектер толып тұр қазір. Неге олар? Аштан өліп жатыр ма соншама? Ешкім аштан өліп жатқан жоқ. Бұлардың бәрі неден өліп жатыр деген ой келу керек қана ба? Барыңдар, солардың ішінде менің жасым өзім құрдасым таба алмаймын да кейде. Жаттыр. Менің құрдасым жоқ олардың ішінде. Мен өзім құрдасым атып, я, мен жасты, мен 60-қа келген болса, мына бір бала шағасын өп, енді алдан жарылқасын, қалған жасын балдарына берсін, тілек айтар едің ғой. Жоқ. Мінекей. Бұл не бол? Осы халықтың қасіреті осыдан көрініп отыр. Біздің қазір қаламызбен бірге бейтіміз де өсіп жатыр да. Өсіп отыр, өсіп жатыр. Мен ана жаңағы бағдарламада жүргізген бір сөз айтып кетедім, соны тағы да айтып келіп отыр. Неге өлім көп? Өткен деген жеті атадан рухани байланыс үзіледі. Иә. Айтқандай. Сондықтан тағдыр бішіп болып кетеді екен. Сондықтан өлімдер де көп болады екен. Соны ескеріп отыру керек ағайын. Мынау қаншама енді бір біз тәжірибеден өткізіп жатырмыз ғой, қаншама тағдырлардың мына жоғалып кетіп жатқанын көріп жатырмыз, мына отбасылардың қаншама қауымның қаншама енді осындай. Мен өзімнің бір дәлелім бар да нақты енді, ол өзім туған құдам. Қызым сен соларға күйеуге шыққаннан кейін енді айналып келгенде енді мың жылдық құдамыз ғой, туысқанбыз. Сонан енді бір бала туды, ол қызымыздың кезінде осы қоғамға сай
шашын қиып, шалбар киген кезін ол кісі кезде ескерткен. Папа менен нелевиш дейтін тұғын. Сөйтіп жүріп, сөгізді айтатын. Қызым, күйге шығасың, бала туасың, сөгізді көресің. Шешең бе, мен бе, сен жақсы көретін деп. Ақырында сол айтқан болды. Баламыз сол жиен ауыр боп туылды. Қызым, құдамыз профессор, қазір мүмкін тыңдап отырған шығар. Сөгізді маған үш ай сайын мына баланы көрсетіп тұру керек. Бүкіл Алматының, Қазақтың бар профессорларына кеңес жасаттым. Бұл бала осындай ауыр боп туылды деді. Мінекей сона мен енді не қылдым, намыстанымсынды әкем ғой, менің қызым осындай ауру бала туғанына. Сөйтсем бір уақытта жаңа хабар келмейді дейді. Хабар Арайымбек ата маған батада келіп айтты, бар деді, не қылып отырсың дейді қызыңа деді. Мен неге деген сұрақты қойдым. Не беті мен барам дегенде әр уақытта дем салады деді. Сонан түсіндім бірден, сол бардым мына Чапай больницаға бардым, қызым жылап тұр да. Маған телефонмен сөйлесіп тұрмын ба, папа сен мен енді түсіндім дейді да. Тәубе келдің ба қызым, енді бала жазылады, шығасың ертең. Ертеңіне ана қалшылдап жатқан ғой қайта қайта, бір 15-20 минут сайын селкілдеп кәдімгі бір не сияқты діріл болады. Сонымен жатқан ол дірілдің бәрі басылды. Діріл басылғаннан шығарады ғой енді, шықты. Шыққаннан кейін бірақ ол енді оның жиілігі бір 12 сағат па 10 сағат, соны қайталанады да, әйтеуір арасында ұстап қалады. Сонан бұл тұрған енді қара қуат қой енді, әйелде қызымда қара қуат, күйеу балада қара жынды қара қуат қой енді. Сол анау артық қанаған бала көтере алмай жатыр, ақ пен қараның арпалысы. Сонан енді бәрі жұмысқа кетеді. Енді мен жұмыссызмын ғой, болса да жұмысым осы. Таңды отырамын, сырттан аялдамадан қарап тұрамын, машинеге мінеді, тарс тарс есіктер жабылады, сосын мен үйіне кіремін. Сөйтіп өзім уқалап бір айдан кейін ол бала құлантығы, қазір сол бала енді азамат болды мінекей. Сол бала жазылған кезде сол құдам айтқан, құда дедім, міне сендердің медициналарың, анау тұрған бүкіл таптарың бәрі далада қалды. Бірақ мына балаға енді сендер ана балабақшаға бересіңдер, не бересіңдер, ана арам тамақ береді, сендер өздерің қалайда, осы сынақ болады, сол сынақ болады. Қазір балада семіздік бар. Баланың өзі балабақша барған кезде нан ғана жейді, тамақ жемей келетін тұғын. Сосын үйге келгеннен кейін ғой ас келінде жұмыртқаны бере берген ғой. Сонымен қазір онда артық салмақ бар балада. Енді сол айтайын дегенім, екінші баланы туды тағы. Екінші ұл өмір сөгізді айтқан құдағиға, құдағай да өзі дәрігер. Мына қыз бізден кетті, саған жетті, мына баланың ауруы ол ауру емес екенін дәлелденді. Енді ауру бала туатын болса, құдағай сенен көремін дедім да. Сендердің тұқымдарыңнан өздерің деп. Сонымен ол өтті, екінші бала дені сау жақсы болып туды, ешқандай не жоқ, кемшілік жоқ. Сон құдамыз келіп айтады, ал құда құтты болсын десем айтады, ешкім айтпайды дейді. Неге айтпайды, бұл қуаныш емес пе енді? Ұлды болып жатсың, немере болып жатсың, қуаныш қой десем. Жоқ, айтпа, көз тиеді дейді. Ой не, соның бәріне көз тие берсін, не болды, қойшы десем айтады. Жоқ, біздің тұқымда ешқашанда екі ұл болған емес дейді да. Мен сонда ғана түсіндім, сонан кейін сөйтсем бүкіл тұқымда жоқ екен. Бәрінде енді соны зерттедік қой. Зерттесек жетінші атадан қарғыс байланған, сонан тұқымда тек қана бір ғана болады екен да, қарғыс. Сол қарғысты шешкен хабар келді. Енді тұқымдарыңда ұлдар болады деп. Міне, бұл деген өмірден қазір енді ол адамдар тірі, сұрауға болады. Барлықтан кішкентай ғана тәжірибе ғой. Осындай тәжірибелердің, осындай хикметтердің мың түрін айтуға болар еді да. Бірақ оны айтқым жұрттың жаңағы құлағын неғанша, оны сол хикметке халықты өзін көріп, өзін кіргізуге біз неге шақырмаймыз? Халық неге сол хикметтер неге басынан өтпейді? Құдайдың барлығын түсіну үшін әуелі құдайдың растығын білу керек та. Құдайдың растығы қаяқта тұр? Құдайдың растығы анау тұрған әуелі әмбилер мінекей. Анау тұрған әуелі қалынан осы кітаптары, осылардың бәрі ешқандай мектеп болмаған, ешқандай білім болмаған қазақ халқында әлемде жоқ құндылықты дүние жазылды ма? Қалып тұр ғой растығы Құдайдың. Енді Құдайдың барлығын біз оның Құдайдың барлығын тани алмаймыз. Құдайдың барлығын біз әрқайсымыз өз басымыздан өткізіп танимыз. Құдай бар ма десең, сен өз басыңнан ана хикметіне жолықсаң, Абай атамыздың айтқан Алланың хикметін таны деген осы. Сен хикметін танисың өз басынан, сен тағдырыңды түзелгенін көресің, Құдайдың саған бергенін көресің, Құдайдың сенің шипа беріп, сен ауруыңнан, дертіңнен жазылғанын көресің. Міне сол Құдайдың барлығы. Қорытынды сөз ағайындар, мынау қазіргі қанша деген ойнасақ та біраз жерге шығып тұрайық, қазақ халқы осындай біз Европаға соңынан еліктеп, басқа еліктеп біз қазір біраз жерге кетіп қалдық, кеткенде төмендеп кеттік.
Бұның арты енді айналып келгенде, пәленшенің баласы өліп деп үнтінсіз қарап отыра саламыз да, оны неге өлді деген бізде ой келмейді. Пәленше осындай бір жағдайға түссе, көпті десе, оған біз оған ешқандай тіптен селдетпейміз. Көшеде пәленше мына пәленнің қызы туып тастап кетпесе, оған да селдетпейміз. Қазір несібеміз тарылды, Құдайдың сынағы түсті, бұдан ешкім жақсы болмайды. Бұдан ешкім аман қалмайды. Бірақ бұның бірақ жол бар. Әр кім өзінің ата тегін, әруағын, оттарын басынан болсын, басқа жерден болсын, мына таза дәретпенен, тазалықпенен құрбандық шалып, осын қалайда күнәні қанмен тазартады. Кім жамандықтан садақамен құтылады. Біз егерде бір-бірімізге осылай садақа беріп, күнәні тазалыққа келетін болсақ, біз мынандай нәубеттен әйтеуір жеңілдікпен өтеміз. Бірақ аман кету деген ол жоқ, бірақ жеңілдікпен өтуге соған бір-бірімізге түсіністікпен қарайық. Біз бұны ешкімді өлсін деп, ешкімге жамандық тілеп, оған қуанып жүрген жоқпыз. Қайта біз сіздерге осыны жыламасақ та жылағандай айтқымыз айтып жүрміз неге. Осыны ұғынып ағайын енді қайттан осы қазақ екенімізді танып оянайық, есімізді жинайық. Аминь.